Анкара Хажбайрам Вели университетінің PhD докторы жерлесіміз Бегарыс Нұриманда бүгін өзінің отбасымен бірге Анадолы еліндегі қазақстандық сайлау учаскесіне барып дауыс берді. Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Біз қазір Анкара қаласында Қазақстан Республикасының Түркиядағы елшілігіне келіп, сайлауда дауысымызды беріп жатырмыз. Наурыз мерекесі сіздерге құтты, берекелі болсын тілейміз. Дауыс беруге келгендердің дені жастар екен, олары Қазақстаннан Түркияға білім алуға барған. Сайлау учаскесінде мерекелік көңіл-күй сезіледі, мұнда ыстық палауда әзірленіпті. Бүгінгі сайлауға балаларымды алып, отбасымен бірге мен де келдім. Қазақстанның келешегі үшін бүгінгі сайлау ең шешуші кезеңдердің бірі деп түсінемін өз басым. Сондықтан үлкен үмітпен дауысымды бердім. Бүгінгі күн біз үшін тек дауыс беру ғана күні емес, сонымен бірге наурыз мейрамына орай біздің бас қосуымыз, отандастар, жерлестер бір-бірімізді көріп қуанған, көңіліміз марқайған күн болды десек болады. Қазақстан елшілігі наурыз мейрамының құрметіне сайлауға келушілерге ыстық палау ұйымдастырған екен, оның дәмін таттық. Құрметті жерлестер, отандастар, наурыз мейрамы баршаңызға құтты болсын. Түркиядан сағынышты сәлем жолдаймын.